Ақмола облысында тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай бірқатар әлеуметтік нысандар ашылды. Мәселен, Атбасар қаласында дәрігерлерге 25 пәтерлі тұрғын үй пайдалануға берілсе, аталған ауданның Шу ауылында су жаңа спорт кешені өз есігін айқара ашты. Салтанатты ашылу рәсімдеріне облыс әкімі Ермек Маржықбаев қатысып, жергілікті халықты тәуелсіздік күнімен құттықтады. Нурхат Ерканат Ерболова, врач общей практики, квартира номер 12. Атбасарлық дәрігерлер үшін бүгін қуанышты күн, себебі олардың арасында баспанасы жүрген 20 шақты маманға қызметтік пәтер берілді. Облыс әкімінің айтуынша, биыл аймаққа 72 дәрігер және 100-ден астам медицина қызметкері келген. Қазір олардың біразы баспаналы болды. Өткен жылы біз Жақсы ауданында 8 пәтерлі үйді бітірдік. Егіндікөл ауданында да 16 пәтерлі үй дәрігерлерге тапсырылды. Сондай-ақ жақында көкшетаулық 40 медицина маманына баспана берілді. Енді Зерендіде 45 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысын бастаймыз. 5 жылдан бері арендный пәтерде тұрғанбыз. Жалпы 3 балам бар. Отбасылы адамдарға баспанасы жүрген оңай емес. Қазір осы бізді баспанамен дәрігерлерді осындай көңіл бөліп, осындай тәуелсіздік қарсаңында көңіл болып жатқандарына көп-көп рахмет. Ал Шу ауылындағы су жаңа спорт кешені қаладағыдан кем емес. Мұнда әмбебап үлкен зал мен тренажер бөлмесі де бар. Нысанды жергілікті кәсіпкерлердің бірі өзінің жеке қаражатына салып, жерлестеріне сыйға тартқан екен. Енді елді мекен тұрғындары осында келіп тегін жаттыға алады. Жастарымыз мысалы денсаулығы мықты болса, бұлар ертең біздің өміріміздің жалғасы. Әне күнгі дәуіт шықты, это даже бізге өте қуаныш. Мінекей оның алдында храпаты деген сондықтан Атбасардан атақты азаматтар шығып жатыр. Сондықтан мінекей осыған жасап жатқан бір үлкен бір еңбек. Аталған ауылға биыл су құбыры да жаңадан тартылды. Қазір осындағы 200-ден астам үй орталықтандырылған тіршілік нәріне қосылған. Ауылды аралаған аймақ басшысы жергілікті билік өкілдеріне судың сапасына қатты мән беруді тапсырды. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.